Бұған қоса депутаттар Қытай елімен Райымбек ауданы арасында логистикалық орталық ашуды да жоспарлап отыр. Ол үшін Нарынқол ауылында бекет салуды ұсыныпты. Бұл шалғай жатқан аймақтың экономикалық әлеуетін арттыруға, нәтижесінде жергілікті халықтың жағдайын жақсартуға септесет, дейді сенаторлар. Сауда логистикалық орталықтарын ашу мәселесін, сол біздің мына шекара елдердің мекен жерлердің сонымен қатар жаңағы шалғай аудандардың әлеуетіне, солардың экономикасына, тамырларына қан жүгіртіп, сол жақта тұрып жатқан халықтардың жағдайын жасаудың мәселесі туралы көтеріп жатырмыз. Ол да бір оң шешімі болады деп сенеміз.